елдің жігіттері, өзіміздің қазақ қандастарымыз қадірімізді арттырып, құрметтерімізді көрсетіп, жанымызды жарастырып, көңілімізді көктемде құлпыртып, табанымызды шекарадан өтіп тіреген бойда тарбағатайлықтардың таудай биіктігін көріп, сол биіктіктеріңізге лайықты болуға біз де көңілімізді көкке жетелеп, осы бір абыройымызбен бір-біріміздің арамыздағы азаматтықтың төңірегінде жанымыздың барынша осындай бір жайдарлы сипатында биіктігінен аласармауға тырысып, көңілден көңіл су ішіп отқан жайымыз. Біз анау алғысы жоқтың Құдайға алдында шүкір жоқ деп жатады, сол бір алғыс білдіру, елден келіп жатқан азаматтар ғой, өзіміздің бауырларымыз ғой деп жатқан осында отырған қай-қайсыларыңызға біздің де елдегі жігіттердің бір ауыз сәлемін, бір ауыз көңілін, бір ауыз алғысын жеткізіп қояйық деген ниетте сәл бой көтеріп сөз бастап жатқан ниетіміз. Онда бір оңнан оңға қарайсыздар. Тектіліктің сипаты ғой, қалай болса да. Аллаға шүкір, қазақ қанымыз тулап тұрған қасиет, өміріміз өнермен өрнектелген, осы бір өнермен өрнектеліп жатқан өміріміздегі бір тарихта қалатын тамаша бір бас қосудың дастарханның басында отырмыз деп өзіміз бір керемет сезініп отырмыз. Оған әуелі Алла разы болсын сіздерге. Екіншіден анау өздеріңіздің болмыстарыңыздағы осы қазақтың қанына сіңген қасиетін жоғалтпаған қонақжайлық көркем көңілдеріңізді көріп, одан сайын ризашылығымызды осы бір дастарханның басындағы ерекше бір көңілдегі әсерімізбен бөлісіп жатқанбыз. Енді сайып келген кезде қазақтан асып не айтамыз, сол қазақтың бір ауыз сөзінде өлеңмен шумақталған кезде барлық ішінде жатыр деп ойлаймын. Қара суы ұйыған қазанына қайран қалмас ел бар ма қазағыма, жүреді жақсылығын айырбастап дүниенің азабына тозағына, бір кебісті сұғады бір кебіске, жау сөйлеп ақ құйып шығарады жыланыңды басын кірген ішке. Ол қалауын тапқанда қарда жанар, арба емес алары дорба болар, қазанына ас түссе елең қонақ келіп қалар деп жолға қарар. Ол үшін тозақты өлең, жұмақты өлең, серлігін, ерлігін ғажап көрем. Қазақ деген осындай бір қызық халық, бұзық халық емес қой. Қазақ деген деп бір табиғатына салмақты, көпіртіп көп сөйлемейтін, ақын жазушылар болса ауыздыға сөз, жүйріктері аяқтыға жол бермейтін, кім-кімдерге найзағайдай намысы бар, кім-кімдерге жалғыз дәнін бөліп берер, жомарт, сый қылса сыпыра қылатын, барын базарға шығаратын, мына түбіндегі ең асылын да ардақтысын да бетке ұрсар халық қазақ емес пе? Ендеше Аллаға шүкір, осы қай елде жүрсек те, қай жерде жүрсек те, мына кең кеңістіктегі қазақтың көңілінің кеңдігін көріп жатқанымызға қуаныштымыз деген ниет жеткізіп қояйық. Анау өлеңде де әдемі бір өрнектеліп келетін бір сөз осы жерге дөп келетін сияқты. Қазақ осы ашық жарқын қабаға, қонақ келсе табылып тұр талаба, байқада тұр саған да ол кетерде ат мінгізіп жібек шапан жабады. Қазақ осы құда бол деп қинайтын, құдаларын құдайындай сыйлайтын. Қазақ осы дүниең мен малыңда оңды солды шашу үшін жинайтын. Қазақ осы жайып жатқан қанатын, батыр халық, ақын халық бар ақын. Қазақ осы өзін сүйген адамға насыбайға болып бөліп қалатын. Жайлауында жүрген жігіт танып қой, дос келді, ағайын келді, туыс келді, қандас келді деп жасап жатыр анық той. Алғашқы рет көріп тұрсың, сен оны нағыз қазақ осы міне танып қой дейді. Осы қазақтығымыз, азаттығымыз, ғажаптығымыз жасай берсін жігіттер. Осы бір арамыздағы